Исәнмісіз, эфирда яңалықлар шығарылышы студияда Лилия Гатина алға таба қойбір темалар турында қысқаша. Татарстанда контрактчыларға бір топқыр беріле тұрған түләу сумысын орттырдылар. Хазір харби қызметкерлерге нинди түләулер қоралған. Яңа оқу йылына яңартылған корпус Лев Васильев есімдегі КАМА дәулет автомеханика техникумы оқушылар үшін өз ешіктерін ашты. Татарстанда контрактчыларға бір топқыр беріле тұрған түләу сумысын 2 миллион сумға қадар орттырдылар. Ол 2 сентябрдан қамәлді. Әлігі түләулерге Россия Обороны министрлігі білен документларыны республикада имзалаушылар дәғу айты ола. Башқа түбәкілерді ешеушілерге қам шетел кішілеріне рәсмиләштіру вақытында йол юру қам ешеу шығымнары үшін түлейешеклер. Хоғыда боларақ медицина текшіруі анкета тұтыру бір күннен де ортық вақытына олмай. 32 яшлек Руслан Махачкаладан шолыға харби хизметке контракт түзу үшін келген. Оның достары Шулай шәһәрінің харби комиссариатында документларға қол қойған. Мақсус харби операция зонасына бару қорарын ол биға дейгіна оңлатты. Очень много невинных людей страдает. Сколько погибло невинных людей, детей, женщин. И друзья мои там также. Поэтому решил поехать. Чем я хуже тех парней, которые там служат, отдают долг родине, защищают невинных людей. Поэтому принял такое решение. Взял пример со своих друзей. Александр Шулайов Россия обороны министрлігі білен контрактқа қол қойған ұтырып тыңлап ұтырғанше, олғы сызықта болу йоқшырақ дейді ол. Ол Мәскәуде яши әмі тумышы білен Курсктан. У меня мама там жила, сейчас она эвакуировалась. То есть наш дом, где мы проживали, туда уже невозможно приехать, потому что эта территория, она как бы уже как военная зона считается. То есть, ну, не жилая, гражданские лица там не могут находиться на данный момент. Она сейчас в эвакуации, ее приняли родственники и помогли, разместили. Документлар рәсмиләштіру, медицина текшіру ұзы болар барысы да бір күн вақытына ола дейлер харби комиссариатта. Башқа түбәклерден, хәм шәһәрлерден келушілер ұзата барыла. Мы встречаем на вокзалах, сопровождаем их полностью, размещаем в гостиницах, оплачиваем билеты те, кто не могут это сделать. Поэтому все вопросы, связанные с социальными вот этими мерами приезда и убытия, полностью берем на себя. Болашақ сұрышылар шолыға Россиының яңа түбәклерінен Махачкаладан, Новосибирскидан, Красноярскидан хам илінің бошқа шахарларынан келелер. Лилия Гатина, Эльмира Гайнединова, Кирилл Хабзей, яңалықлар. Агар сізіне бірер проблемы біршеса, екі шатықлы хабар жеткересігіз келсе, біздің WhatsApp қызметіне мүрежағат етігіз. Фотосуретлергізіні хам видеоларғызіна 8-939-301-31-31 телефоны бойынша күтіп қалабыз. Яңа оқу йылынан тантаналы линейкалар мәктәп оқушыларындағына түгел, студентларда да уздан. Лев Васильев есімдегі КАМА дәулет автомеханика техникумында яңартылған корпус ашылды. Республика программасы нәтижесінде түбеден алып подвалға қадар барысы да түзіклендірілген. Бұл мақсатларға 453 миллион сум ақша бөліп берілген. Ләкин бұл ғана түгел, әлем дәуамы алдағы минутларда. Горит в сердце каждого студента нашего учебного заведения. Традиция бойынша бірінші курс старысталары директор білен бірлікті білім ұтын қабыздылар. Шыннан соң яңартылған оқу корпусын тантаналы рәуіште ашылылар. Қазір 635 студент яңа кабинетларда оқияша хам ремонтланған ұстаханелерде шұғыләнешек. Лев Васильев есімдегі КАМА дәулет автомеханика техникумы бұл оқу елында профинолитет федераль проектында қотнашты. Мы открываем профессионалитет и начинаем подготовку специалистов в области металлургии для завода публичного акционерного общества КАМАЗ, Набережно-Челнинский трубный завод и Темпо. Шының нәтижесінде студентлар білім олының башынан ұқ предприятелерді практика ұза олашақ. Работодатели да имеют возможность влиять на контрольные цифры приема, на специальности, которые реализуются в рамках реализации федерального проекта «Профессионалитет», программы, участвовать в составлении программ. Бірінші курстан башлап, студентлар предприятелерді стажировку ұзаша, хам іш берушілерге керекті программалар бойынша білім олашақ. Бұл техникумына тәмамлағаннан соң ішке орнашуны гарантиялей. Лилия Гатина, Яна Вальдзю, Тимур Сафронов, яңалықлар.
Йоршолда ғойлә олимпиадасы узды. Йоршларда балалар хамаларның әнилері, әтилері, бабайлары хам әбиләре қатнашты. Йоршлар яңа Дельта клубында узды. Қатнашушылар үшін жон отарға біздің тішіру түркімі де барды. Бірнеше ой элек, 5 яшлік сәйді көз яшлары білен тхэквондо бойынша бірінші тренировкадан қошқан бұла, әбүгін ол әтесі білен ғойлі олимпиадысында шығыш ясай. Балам тхэквондоға ере башлағаш, шушы түліні үйренді, аңа қарап, экзаменарға зірленгенде, іске түшіруге тұра келді. Йоршта Хабибулинар ғойлесінен 3 буын шығыш ясады, ең үлкен вакилге 61 яш. Жиңеріме гіл ұшанмадым, 61 яшта онды нелерді қотнашырмын деп ойламадым. Мен ұнықларым білен ғына келдім, ұнықларымды ұса тағына келген едім. Мен бүгін әбейім білен келдім, мұна бейк ұшады. Йоршларда 15 ғойлі қотнаштын. Йоршлар Дельта спорт клубында ұзды. Оның шолы да 12 филиалы бар. Берді болар әте нелері білен күреш функционал күні гүлер сәлеметлендіру физик культурысы қан бошқа бек өп нәрселер білен шығылені олалар. Бұл клубта енді әлбәті боларғына түгіл, енді отаналарды, әбей бойларды келіп шығылені олалар. Мұнда түрлі-түрлі спорт шығылері бар, едина борсаларды бар. Функционалды тренировкаларды өткәрәбез. Дельта ғойлә клубы 3 яштан балаларны қабул итә, оларға әтиәнеләре, әби бабайлары да қушыла ола. Шолда ғойлә олимпиадасы беренче тапкыр узды, киләчәктә ярышларны бөтен Россия буенча уздыру планлаштырыла. Түрлі өлшемдегі һәм оңайлы модельләр арзан бәядән сатыла. Беларус ая киімнәре күргәзмә ярминкәсе үз коллекциясын көзге туфли һәм ботинкалар белән тулыландырды. Өстәвенә Шоллы халкы һәм шәһәр кунаклары төрек текстилен дә сатып ала ала. Сезнең Муса Җәлил урамы 55 Б үзәк рәт сәүдә үзәге элеккеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча көтеп калалар. Для больных ног, вот, допустим, это самый очень удобный обувь. И я вот купила зимние сапоги, очень довольна, это самое, мне удобно. Проблемалы аяклар, шығып тұрған сүйекләр, яки кең табанлылар үшін шешілеші бар Беларусияда жетіштірілген аяк киімнәрі. Өстәуіне хәзір күргәзмәдә иротлар үшін дә, хатын-кызлар үшін дә күзгі коллекция туфлилер һәм ботинкалар күп. Верх данной модели сделан по особой технологии софт, что обозначает мягкость. Эти туфли облегают вашу ногу как домашние тапочки и представляют удобство при ходьбе. Имеют лазерную обработку, что придает им мерцающий эффект. Подошва вулканизирована. Такое крепление делает обувь влагоустойчивой, а также легкой и гибкой. Түрік текстилі турында да ұнытырға ярамы, урын, жир комплектлары, міндерлер хам юрғаннар, ескеткеш сифатлы плетлары барысы да бір урында. Состав ткани для постельного белья полностью натуральный. Здесь присутствуют только хлопковые нити высокого качества. Для пошива постельного белья используется полотно с плотностью расположения нитей 120-150 грамм на метр квадратный, что обеспечивает хорошую мягкость и прочность белья. Легко поддается глажке и делает ваш сон приятным и комфортным. Беларусь ая киімнәре һәм текстильне Муса Җәлил урамы 55 Б үзәк рәт сәүдә үзәге элеккеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча сатып алырга мөмкин. Бұл сізге жеткіресі соңғы мәгълүматы біз дейді. Мен Лилия Гатин, сіздің білен сау болашам. Өйсән әмен болағыз. Только с 4 по 14 сентября выставка-продажа саженцев плодово-ягодных культур от новосибирского плодопитомника. В широком ассортименте новые сорта яблони, сливы, груши, малины. Ждем вас в ВЦ «Экспо Кама».